Армыстар, эфирде Шарайна жаңалықтары, студияда мен Айбота Жұмабекова. Қаламыздан Нұр Отан партиясының ұйымдастыруымен ардагерлерді ардақтайық партиялық жобасы аясында халықаралық қарттар күніне арналған мейірім шуағы атты мерекелік концерт өтті. Толығырақ Арман Серікұлының бейнематериалында. Дүниеге келген бір рет дария деуге таумысың, құрыштан құйған құдірет, қарттар маман саумысың. Бүгін 1 қазан халықаралық қарттар мерекесі. Мейірім шуағы атты концертіндеміз. Қарттарымыздың көңіл күйі қалай екен, бірге білейік. Мерекелік шара Семей қаласының номері 3-ші арнаулы әлеуметтік қызметтер көрсету орталығында ұйымдастырылды. Көңілді кешке қатысқандардың дені тыл ардагерлері, егде жастағы зейнеткерлер болды. Сондай-ақ шараға қарттардан бөлек Нұр Отан партиясының қалалық мәслихат депутаттары да қатысып, қарияларға деген жүрекжарды тілектерін білдірді. Бүгінгі 1-ші қазанға арналған мына мерекелік шара мейірім шуағы бұл Нұр Отан партиясының партиялық жобасы, ардагерлерді ардақтайық жобасы аясында өткізіліп жатыр. Ұйымдастырушылар ретінде бұл іс-шараға Нұр Отан партия Семей қалалық филиалы, одан кейін жұмыспен қамту орталығы және қалалық мәдениет үйі. Бұл іс-шараға шақырылған қонақтар бізде қамқоршысыз қалған, жалғыз басты, еңбек ардагерлері, тыл ардагерлері. Және бұл азаматтарды үнемі қамқорлыққа алып, бұл кісілерге жаңағы өзіміздің ниетімізді, рахметімізді білдіру үшін бүгінгі шара ұйымдастырған болатын. Және бұл шараға келген қонақтарға берілген сый-сияпаттар, это Нұр Отан партиясының со жобасы аясында берілген сый-сияпаттар. Біз бүгінгі болашақ ұрпақ бұл азаматтардың кезіндегі еңбектерін, көрген қиыншылықтарын барлығын есімізде сақтаймыз. Және үнемі оны бағалап жүреміз. И бүгін күндегі біздің жарқын болашағымыз тек қана сол азаматтардың арқасында. Мерекелеріңіз құтты болсын. Қарттарымызға құрметті қалалық мәдениет сарайынан келген өнерпаз жігіттер көрсетті. Көңілді кеште сахнаға шыққан ата-әжелеріміздің ансамблі қыздыра түскендей болды. Қарияларымыз ел аузында жүрген есті өлеңдерді шырқап, көрермендер тарапынан ыстық ілтипатқа бөленді. Әлеуметтік қызмет атқару қызметкерлері Ұлы Отан соғыс ардагерлеріне, тыл ардагерлеріне, Ұлы Отан соғыс мүгедектеріне, бірінші, екінші топтағы мүгедектерге қызметті көрсетеміз. Сондайлық бірнеше қызмет түрлерін көрсетеміз. Оларға медициналық, психологиялық, мәдени, құқықтық, тұрмыстық қызмет түрлерін көрсетеміз. Бүгін міне 1 қазан халықаралық қарттар күні. Сондықтан бүкіл осы Семей қаласының қарттарын осы халықаралық мейраммен құттықтаймыз. Дендеріне саулық. Осы іс-шара өтіп жатыр біздің орталықта бүгін қарттар күніне арнай. Жыл сайын біз қарттарымызды осы мейраммен құттықтап, әртүрлі іс-шара өткіземіз. Сондайлық осы қаламызда біздің мекемеге жыл сайын көмектесетін немене спонсорлар бар. Спонсорлар супермаркет «Апрель», «Арна» мекемесі, сондайлық тағы да басқа көптеген іс-шаралар өтіп көмектесеміз біз қарттарымызға. Іс-шараның бел ортасында қарияларға сыйлықтар беріліп, шоқ гүлдер табысталды. Дана халқымыз қартайғанда бір бала дегендей, танытқан ыстық ықыласқа қарияларымыз жас баладай мәз мейрам болды. Бүгін мына қарттар үйінің демалатын жеріне шақыруменен келіп қалдым. Мен өзім 20 жылдан бері Айша үй мәдениет орталығында жұмыс жасаймын, сонда әншімін, сонда қолөнер шеберімін. Мінекей бүгінгі менің қуанышым да бәрі де мінекей жақсы баянды болып жатыр. Неге десең, бүгін біздің 1-ші қарттар күні. Қарттар күнінде бізді құрметтеп жатқан мына Нұр Отанға рахмет барлықтарыңызға. Бәрі сый-сияпаттарын жасап жатыр. Біз үшін ол мына қартайған шағымызда бізде екінші бала болдық қой, енді сол балалығымызбен мінекей жақсы өмірге жақсы келген сияқты болып, мінекей жаңа келгендей болып өмір сүру бір 5-6 жасқа жасарған сияқты болып қалдық. Сондықтан енді бүгінгі қарттар күні бәрімізге бақыт жылы болсын, келесі жылда осындай қызықты
күндерде жолуға осы ардагерлерменен бізге нәсіп етсін деп тілейм. Бәрлік артымнан ерген балашағам, сендердің бәріктеріңе рахмет, менің жасымды берсін, менің бейнетімді бермесін, менің енді өзім 9 немереден 20 шөбереге үлген ардақты анамын. Сондықтан енді менің бақытымды берсін бәріктеріңе, бейнетімді бермесін, бақытымды берсін деп тілейм. Бәрі елергесі аман болса, бәрі де аман болып, анау мынау індеттен бәрінен аман есен өтейік қазақ, әр уақытта мықты қалықпыз. Қазынауы қарттарымызға құрмет таусылмақ емес. Бақыт Жамаурынбайқызы тілге тиек еткендей, қазақ мықты халықпыз. Бізге жолсілтер темір қазықтай болған қарттарымыз аман болса, біздің де шығаршындарымыз биік болмақ. Арман Серікұлы, Дәулет Айтказинов, Марат Сағынбаев, ТВК6 телеарнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Халықаралық қарттар күні мерекесіне орай Семей қаласының медициналық әлеуметтік мекемесі мерекелік кеш өткізді. Қаламыздағы елге еңбегі сіңген қарттарымызды Қарағайлы санаториясында арнайы шақыртып үлкен сый-құрмет көрсетті. Толығырақ тілшіміз баяндасын. Қарағайлы шипажайында еңбек ардагерлерін құттықтауға арналған кеш жоғары деңгейде ұйымдастырылды. Мерекені қалалық мәдениет сарайының әртістері ашып, өз күй шашуларын арнады. Мерекелік кешке Семей қаласының әкімі Бақытжан Кәкенғажыұлы да қатысып қайтты. Құрметті ардагерлер, сіздерді біріншіден осы келе жатқан жақсы мерекеменен шын жүректен құттықтаймын. Осы биыл күн тәуелсіздігіміздің біздің 30 жылдығы, сіздер өздеріңіздің еңбектеріңізбен осы бүгінгі еліміздің тұрақтылығына, келешек болашағына әкелдіңіздер. Бастарыңыздан талай қиындық өтсе де өздеріңізбен еңбектеріңізбен осы өсіп келе жатқан жастарға өздеріңіздің дәрістеріңізді еңбектеріңізбен көрсетіп, соның нәтижесінде біздің де осы болашағымыз мүмкінімізде сіздердің қажырлы жаңағы жасаған еңбектеріңіздің арқасы. Елбасымыздың сындарлы саясатымен менің мына жас тәуелсіз мемлекетіміз құрылған кезде қиын кезеңді бастан өткізіп, арқашында осы өздеріңіздің еңбектеріңіз осы елімізді мына әлемге танымал жаңа мемлекет ретінде көрсетті. Осындай жаңа сіздер сияқты ақсақалдардың мына үлкен кісілеріміздің көрген қиындықтарға қарамай атқарған еңбектеріңіз міне бүгін еліміз елге танымал мемлекет болып отыр. Сондықтан да сіздердің осы еңбектеріңізге көптен көп рахмет айтқым келеді. Келешектен тәуелсіздік 30 жылдық мерекесі осындай сіздердің құрамдарыңызбен құттықтай берейік. Шара барысында құрметті ардагерлерімізге алғыс тілектер айтылды. Оған қоса жаңадан жөндеу жұмысынан өткен санаторияны таныстырып, қарияларды медициналық әлеуметтік шипажайға демалуға шақырды. Это важное мероприятие. Бүгін біз үшін өте маңызды күн, және бізді осында үлкен құрметпен шақырып, шипажайды көрсеткендерін үшін алғысымыз шексіз. Мен осы жерде шамамен 20-25 жыл бұрын болған едім, ал қазір бұл демалыс орны өзгеше, керемет өндірілген. Барлық жақсылықтарыңыз үшін рахмет, сіздерге де үлкен алғысымды білдіремін. Ардагерлер күніне арналған кешке бас қосып отырмыз, ұйымдастырып отырған қаланың ардагер кеңесіменен әкімшілік осыған орай ардагерлердің аттан үлкен рахметімізді айтамыз. Ардагерлер қалада 5-ші қалан халқының 5-ші бөлігі ардагерлер, 60 мыңнан артық ардагер бар. Бұл үлкен күш. Мен тілейтінім ардагерлерге ең бірінші денсаулық тілеймін, ұзақ ғұмыр тілеймін. Арамыз сиремесін, осы болып жатқан індеттен аман есен өтейік. Ал бүгін біздің шараға аудан әкімі келіп бізді құттықтап отыр. Ол кісінің үлкен білгендігі көп рахмет ол кісіге. Енді тағы да қоса айта кетейін деген осы кейінгі 2-3 айдың ішінде жаңадан келген әкіміз көп жақсы игі істер атқарып жатыр. К
көзге көрініп тұр. Көшелерді жөндеп, асфальттап, жалғыз орталық емес, сонау шет жаққа көп көңіл бөлініп отыр. Жылу жүйесін оны тексеріп, оны жөндетіп жатыр. Тазалыққа оған да көңіл бөліп жатыр. Енді осы қарқыннан қалмай, арғарата жалғастыра берсе дейміз. Қариясы бар елдің қазынасы бар. Аталмыш шараны ұйымдастырушылар бұл бағытта әлі де бір қатар бастаманы қолғаламыз деп жоспарлап отыр. Еңбек ардагерлері барлық сый-сияпаттарға риза болып алғыстарын білдірді. Алина Сенова, Нұрлан Оразалин, Марат Сағымбаев, ТВК Алтарнасы. Өзге де жаңалықтар. Бүгін қала әкімі Бақытжан Кәкенқажыұлы радиотехника және байланыс колледжінде болып қайтты. Кеңестік социалистік республикалар одағы министрлер кеңесінің қаулысымен 1940 жылы іргетасы қаланған оқу ордасына бүгін 81 жыл толып отыр. Толығырақ тілшіміздің бейнематериалында. Радиотехника және байланыс колледжінің жылнамасындағы жаңа бастамалар директор Оралхан Иманғалиұлының келуімен байланысты. Ол жаңа өзгерістер мен колледждің игі дәстүрлерінің бастамашысы болды. Ондағы педагогикалық ұжымның жұмысы мазмұнды және көп қырлы болып табылады. Колледждің педагогикалық ұжымы негізінен өткен ғасырдың 60-80 жылдары қалыптасса керек. Сол жылдардағы оқытушылар оқу тәрбиесі жұмысының берік іргетасын қалаған. Колледж студенттері өте білімді. Біздің бітіруші түлектеріміз жыл сайын жақсы компанияларға жұмысқа орналасуға ұсыныстар қабылдайды. Оларға оқуларын аяқтар уақытта көптеген компаниялар өздері хабарласып, студенттерімізді іздей бастайды, дейді колледж директоры. Сегодня наш колледж посетил. Жалпы алғанда біздің колледжде 630 студент білім алады. 565 студент дәстүрлі оқу форматында болса, қалған 65 студент сырттай бөлімде оқиды. Біліктілік деңгейі өте жоғары. Жалпы саны 70-тен аса оқытушы жұмыс атқарады. Техника, электроника. Бақытжан Баяхметов оқу ордасын 81 жылдығымен құттықтау үшін арнайы кіріп, колледждің бас ғимаратымен танысып шықты. Колледж директоры қала әкіміне оқу ғимаратын толық аралатып, осы уақытқа дейін жеткен жетістіктерімен бөлісті. Студенттер бос уақыттарында робот жасау жұмыстарымен айналысып, осы бойынша түрлі конкурстық жобаларда бақтарын сынауда. Колледждің көркін келтіретін оқу ғимаратының екінші қабатында орналасқан мұражай. Мұнда көне техникалар экспонат түрінде орналастырылған. Ең алғашқы теледидар, телефон және тағы басқа техникалар, мұның барлығы осы мұражайда бар. 40-шы жылы 1-ші қазанда Семей қаласында біздің колледж ашылды. 41-ші жылы 100% байланышты студенттер майданға аттанды. Біздің колледждің мұражайында сол уақыттағы алғашқы түлектерімізбен хат алмасуларымыз бар. Біздің мамандарды дайындаған үшін майдан қолбасшыларынан алған алғыс хаттары да бар. Семейліктер біздің оқу ордасының тарихын жетік біледі деп ойлаймын. Сол уақытта да бізде оқуға тек конкурстық негізде түсетін болған. Аудио және видео техникаларын мастерлері біздің оқу орнында дайындалады. Бітіруші түлектерімізбен мақтанамыз. Олардың барлығы дерлік жоғары басшылықта жан-жақта қызметте деп айтсам болады. Айта кетейік, колледж радиотехника және байланыс, есептеу техникасы және бағдарламамен қамтамасыздандыру, медициналық техникаларды монтаждау, жөндеу және қызмет көрсету, радиотехникаларына қызмет көрсету және жөндеу мамандықтары бойынша мамандар даярлайды. Ақбота Биахмет, Дәулет Айтқазинов, Марат Сағымбаев, ТВК Алта телеарнасы. Бүгін 1-ші қазан халықаралық қарттар мерекесіне орай әлем спас қайырымдылық қоры мен пробация қызметкерлері қаламыздың ардагер қарияларын мейрамдармен құттықтап қайтты. Аталмыш іс-шара Мария мейрамханасында өтті. Құттықтау барысында мейрамхана ұжымы ардагерлерімізге мерекелік дастархан жасап, қайырымдылық қор қызметкерлері мен пробация қызметкерлері гүл шоқтары мен әртүрлі сыйлықтар тарту етті. Мария ресторанының ұжымына Перизат Сматовнаға көп рахмет айтамыз. Біздің қызмет алушыларымызға стол жасап, міне, дәмді тағамдарын жасап, мерекеге байланысты міне, шара жасап жатыр. Көп рахмет. Бірінші қызмет алушыларымызға мерекелеріңіз құтты болсын, денсаулықтарыңыз мықты болсын. Әр қашан аспанымыз ашық болып, бәріміз аман есен болайық. Бейбітшілік өмірде өмір сүре берейік. Үшшара ұйымдастырушылар бұнымен ғана шектеліп қоймай, қала орталығында ата-әжелерімізге гүл шоқтарын сыйға тартты. Бұл әрекет қарттарымыздың көңіліне көктем ұялтқандай болды. В этот знаменательный день
Бұл айтулы күн, ең маңызды күн, қарттар күні. Біз әлем спас қайырымдылық қоры қызметкерлері Семей қаласының пробация қызметімен бірлесіп, цветочник дүкенінің қолдауымен ата әжелерімізді қуантып қайттық. Оларға мықты денсаулық тілеп, бақыт тілейміз. Қарттар күні мейрамы қариялар үшін жоғары деңгейде өтті. Санжар Төлеубек, Нұрлан Оразалин, Марат Сағымбай, ТВК Алты арнасы. Бүгінге келіп жеткен ақпараттар легі осындай, амандықта жүздескенше.